көктемнің ең үздік премьерасына аз ғана уақыт қалды екі аптадан кейін ктк да красный уровень көпсериал фильмі көрерменге жол тартады туынды күнделікті күйбең тірлік адамдар арасындағы қарым қатынас кикілжіңдер және ірі қалаларда жарылыс жасауды көксейтін қылмыстық топтар туралы фильмнің сюжеті шым шытырыққа толы сондықтан көрермен сериалдың соңы немен аяқталатынын білмей демін ішінде сақтайды кино шынайы болу үшін авторлар әрбір детальмен тыңғылықты жұмыс істеген әртістердің киімі образы тіпті диалогтар да красный уровеньдағы эпизодтардың басым бөлігі өмірден алынған қазақстандықтар ұлттық қауіпсіздікке жауапты адамдар туралы көп біле бермейді сондықтан басты рөлдерді сомдаған берік айтжанов тәуекел мүсілім филипп волошиндер тергеуші болу үшін ұлттық қауіпсіздік қызметінде біраз уақыт арнайы жаттығудан өтіпті жағымсыз кейіпкерлердің образын алып шыққан нышанбек жұбанаев ермек тұрғанбектерге де біраз тер төгуге тура келді себебі мыңдаған адамның өмірін қиюға дайын экстремистің мінез Құлқын, арам пиғылын көрсету оңай емес сериалда кімнің өліп ал кімнің тірі қалатыны отыз бірінші наурыз бен бірінші сәуір күндері белгілі болады фильм ө, нужно смотреть... бұл фильмді бәрі көруге тиіс бұл бір арнайы топқа арналған кино емес неліктен дейсіз ғой себебі біз адамдар туралы олардың тағдыры туралы айтамыз ал ол бәріне қызық мұнда қырғи қабақ соғыста жүрек тербейтін мөлдір бар сондай ақ отбасы ішіндегі қарым қатынас әріптестер арасындағы және діни экстремистік ұйымдар арасындағы қарым қатынас көрсетіледі